тағы бір үй өртке оранды. Алайда адам шығыны жоқ. Көп балалы отбасы далада қалған еді. Алайда жомартжандардың көмегімен бір айға жетер жетпес уақытта осы ауылдан үй сатып алынады. Электр сымдарының қысқаша тұйықталуынан болған өрттен үй бүгінде тұруға мүлдем жарамсыз болып қалды. Шиеттей балалар мен Охибек отбасы туысқандарын паналады. Алайда осы жолы ақмолалықтар зекет қоры бастаған ел үлесі пәтерге қайырымдылық акциясына өте белсенді қатысып, 5 миллион теңгеге тарта қаражат жинақтауға көмектесті. Осы ауыл тұрғындарының бір Алланың бір сынағы түскен еді. Неке сол кезде соны естіп, барлықтарымыздың қабырғамыз қайсыда, бір қол ұшымызды берсек деген бір ой туды сол кезде. Оның барлығы осы еліміздегі жомарт жандардың ғана көмек көрсетуінен болып жатқан дүниелер. Қазақтың күні қазақпен, қазаққа қазақтың ғана жаны ашиды. Қазақ бір-біріне бауыр, қазақ ұлы халық. Міне бүгінгі таңда біздер міне өзіміздің нағыз қазақ екенімізді дәлелдедік. Енді осы ұрпақтан ұрпаққа жалғаса берсін. Жақсы істер көп болсын. Бір-бірімізге жанашыр болайық. Бір-бірімізді сақтайық. Бір-бірімізді қадірлейік. Бір-бірімізді құрметтейік. Отанымыз, еліміз, жұртымыз, қазағымыз аман болсын. Міне халықтың көмегімен жиылған қаражатқа сатып алынған үйдің қызыл лентасы қиылып, ақсақалдар ақ баталарын беріп, қоныс тойы басталып кетті. Осыдан жарты ай уақыт бұрын болған оқиғаны көп балалы ана Ерлік Тоқтархан көзіне жас алып еске алады. Тамақ істеп отырдым, бір үй шықты. Намысырып отырған, мен бергем жоқ оған. Сосын көмінде ұлым айғай салды, мама өрт ішігім өрт деп. Жүгіріп барсам, анау от жанып жатыр екен лапылдап. Сосын өшіруге тырыстым, бірақ өзім өшіре алмадым. Сосын кейін балаларды алып шығуға тырыстым, енем бар болатын бәрін сүйреп алып шығуға тырыстым. Бәріміз шықтық аман есен. Сосын кішкентай ұмытып кетіппін, оны мына ұлым алып шықты жалғыз. Үлкен қиыншылықта қалғанда сол қиыншылықтан алып шыққан ел жұртқа рахмет. Қуаныш барлығымызға ортақ, ұзағынан сүйіндірсін бәрімізді де. Осындай жақсы ізгі ниетті адамдар көп бола берсін арамызда. Жақсылық әлі жалғаса берсін. Көп-көп рахмет сіздерге. Айта кетейік, зекет қоры бастаған қайырымдылық акциясы аясында облыс бойынша осымен 10-шы баспана сатып алынды. Өңірде бастау алған акция бүгінде республикалық деңгейге көтерілді. Игі іске атсалушылар қатары да жылдан жылға артып келеді. Волонтерлер жылы атанған ағымдағы 12 айда мейірімге бөлінетін жандардың көп болатынына үміт мол. Бибінұр Амырханқызы, Павел Соловьев, Абай Төлеген, Көкше ақпарат.